Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Батыс Қазақстан облысы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз мәслихатын бастаймыз. Бүгінгі тақырып Крещение Господне православтық мейрамы кезінде азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету туралы болады. Сегодня мы поговорим на тему об обеспечении безопасности граждан во время православного праздника Крещение Господне. Спикеры Оскар Орынбасарович Килишев, заместитель начальника, руководитель оперативно-спасательного отряда, спасатель ДЧС Западной Казахстанской области. Также Бакджан Магзумович Ихсанов, начальник управления ликвидации чрезвычайных ситуаций ДЧС Западной Казахстанской области. Бірінші сөз кезегі Бакджан Магзумұлы, өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті қала тұрғындары. Енді шоқыну мерекесі қарсаңында Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментімен келесі іс-шаралар өткізіліп жатыр, дайындыққа келтіріп жатыр. Бүгінгі таңда бізде облыста шомылуға арналған 31 орын анықталды. Ол деген жергілікті атқарушы органы және шоқыну мерекесіне дайындық кезінде анықталған орындар. Енді ол орындар өздеріңізге мәлім, жыл сайын дайындалады, жыл сайын өткізіледі. Оның ішінде Орал қаласы бойынша бізде 14 орын бар. Енді орындарға нақты тоқтап кететін болсақ, бір орыннан Орда, Ақжайық, Шыңғырлау ауданында ұйымдастырылады. 4 орын Қазталовка Бөрлі ауданында, 3 орыннан Теректі Тасқала ауданында орналастырылады. Қала бойынша ол жаңағы жоғарыда айтып кеткендер қала тұрғындарына мәлім, Киров паркінде, Старый Собор, Динамо спорт кешенінде, женский әйелдер монастыры, Затон Чапаева, Металист, Коминтерн, Жилаев, жаңағы Серебрюково, Круглозерны ауылдарында, Круглозерны ауылында 2 орында болады, Грифка пантонда, Диркул ауылында 7-ші маршруттың соңғы аялдамасы және магнит дүкенінің айналасы. Сосын Еуразия жазғы лагерінде орындар болады 14 орын. Облыстың су айдындарында мұздың қалындығы әртүрлі болуына байланысты, 16 сантиметрден 36 сантиметрге дейін болғандықтан біздер енді жергілікті атқарушы органдарымен бірлесіп жұмысты жүргізіп жатырмыз. Енді жыл сайынғы өтетін болғандықтан бұл мереке жаңағы суға шомылу орнын ұйымдастыру, жаңағы 20 сантиметрлік брустурмен сондай жағалауда немесе жағалауға жақын жерде киім ауыстыру орындарын ұйымдастыру бойынша. Суға шомылу орындарында Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің бөлімшелерімен 78 қызметкермен 10 бірлік техника тартылады. Және де бұл орындарда кезекшілік ету бойынша жаңағы полиция департаментімен, денсаулық сақтау басқармасымен бірлесіп жұмыстар, мәселелер пысықталды. Бірлесіп кезекшілік ұйымдастырылатын болады. Енді полиция қызметкерлерінен 86 адам мен 41 техника бөлінеді. Осы шаралар ұйымдастырылуда. Және де барлық қауіпсіздік ережелері және орындарды, жаңағы бұл суға шомылу өтетін орындары бәрі мына біздің департаменттің Facebook, Instagram, ВКонтакте әлеуметтік желінде, ресми беттерінде танысуға болады. Қай жерде тағы да болатын. Енді барлық шараларды ұйымдастыру бойынша мына қала тұрғындары мен қонақтарына айта кететін, енді бүтін жаңағы жоғарыда айтып кеткендей мұздың қалындығы әртүрлі болуына байланысты мұздың үстіне шығып кетпей жаңағы біздің төтенше жағдайлар қызметкерлерінің талаптарын орындап қауіпсіздікті сақтап енді өткізуді сұраймыз. Орысша айтып кете аласыз жаңағы списокты? Орысшамда, повторюсь, в преддверии религиозного праздника Крещения Господня департаментом проводится следующее мероприятие. Это на сегодняшний день совместно с местным исполнительным органом у нас определены 31 мест. Это по области, из них 14 по городу.
Ну, ежегодные у нас места, это по городу, если пройтись, парк имени Кирова, Старый Собор, Динамо, женский монастырь, Затон имени Чапаева, Металлист, Коминтерн, Желаево, Серебряково, Круглозерно, поселкового округа. В Круглозерном у нас в двух местах, это Гривка и Понтон. В Деркуле, в поселке, конечные остановки, ой, конечные маршруты номер 7 и магазин «Магнит», и «Евразия». И по районам, если пройтись, это в Орде, в Акжейке, в Чингерло по одному месту, в Теректе, Таскале по три места купания, и Касталовке, Бурлине по четыре места. Ну, нами проводятся все мероприятия совместно с департаментом полиции, управлением здравоохранения, будет осуществляться дежурство на данных местах. Департаментом по ЧС у нас определено 78 сотрудников, 10 единиц техники будут на местах дежурить. По полиции это у нас 86 человек, 41 единица техники. Ежегодно, так, ну, в связи с неравномерной толщиной льда от 16 до 36 сантиметров, департаментом у нас отработан вопрос, то есть это оборудование места купания, то есть бруствер высотой не менее 20 сантиметров, с установкой деревянной лестницы, то есть все меры предосторожности. Также у нас департамент по ЧС все меры безопасности во время купания опубликованы на официальных сайтах Facebook, Контакт, Instagram. Вопрос по подготовке проводится, то есть соблюдение мер безопасности в зимний период и на льду. Но также хотелось бы отметить, это обратиться, можно сказать, с просьбой жителями, гостям города именно в этот праздничный день, 19 января, то есть соблюдать все требования сотрудников по ЧС, департамента полиции, то есть не выходить на лед. Это большинство у нас, конечно, как говорится, зевак, больше будет там, будут смотреть, кто как купается, например, там. Это желательно не выходить на лед, соблюдать все требования, все просьбы сотрудников ЧС и департамента полиции. Спасибо за внимание. Рахмет, Аскар Басарович. Құрметті қала тұрғындары мен облыс тұрғындары, сонымен қатар құрметті жерлестер, қайырлы күн. Енді өзіңіздер естіп отқандай, қазір негізгі мына жыл сайын өңірімізде, соның ішінде басқа өңірлермен қатар біздің облысымызда, қала өңірінде осы 19 күні, 19 қаңтар күні Крещение Господне православтық мейрамы атап өтіліп жүр ғой. Ол жөнінде жалпы, енді қазір жалпы халыққа деген жерлестерімізге түсінік берілді. Енді статистикаға сүйеніп айтатын болсақ, қазір деген мынау жыл сайын есеп бойынша біздер енді мына төменгі, қазір төменде айтам, деді 78 адам қатысатын болса, соның ішінде 50 адамы облыстық мынаға өрт сөндіру мекемесінің жедел құтқару жасағының 50 жасағы, 50 құрамы, жеке құрамы, сонымен қатар 9 техника жұмылдырылады бұл жұмыстарға. Сонда мына статистика сүйеніп қарайтын болсақ, 4000 жарымнан 7000 адамға шейін біздер жыл сайын есептеп жүрміз. Осындай адамдар қатысады екен шамасында. Енді мына жоғарыда қай жерлерде өтетінін айтты. Жалпы енді облыс бойынша 31 жерде өтетін болса, негізінде мына қала маңында 10 шақты жерде осылай өткізіледі. Соның ішінде 7 жерде мынаға жедел құтқару жасағының жеке құрамы кезекшілік ұйымдастыратын болады. Енді сіздерге айтатынымыз, қазір мынау 18 қаңтардан басталады бұл мереке. Негізінде көпшілік жағдайда, әсіресе мына Архангел Михаил соборының ауданы, сонымен қатар Жайық Покровка әйелдер монастыры ауданы шамасында, аумағында 18-нен 19-ына қараған күні түнде басталады. 18-нен 19-ына қараған түні сағат 23:00-ден басталады. Атап айтқанда манағы орындар, сонымен қатар шаған өзендерінде ұйымдастырылады. Ал енді осы күні манағы айтқан 18-нен 19-ына қараған түні түнгі сағат 11-ден бастап болады кезекшілік, мынау жедел құтқару жасағының кезекшілігі. Сонымен қатар 19 күн таңертең сағат 9-дан бастап түнгі мынаға белгіленген мерзімге дейін біздің жасақтың қызметкерлері тұратын болады. Ол тұратын жерлерін айтатын болсақ, Чапаев атындағы Затон, Металлист заводы аймағында, Архангел Михаил соборында, Коминтерн кентінде және Покровка
мына монастырындағы әйелдер монастыры Шаған өзенінде қалалық мәдениет және демалыс паркында Динамо спорттық балысының аумағында сондай-ақ Ақжайық ауданының Чапаев кентінде жедел құтқару жасағының қызметкерлері тұратын болады. Енді манағы айтқандай біздермен қатар жалпы жеке құраммен бірге полиция қызметкерлері сонымен қатар мына медицина қызметкерлері жәрдем бригадалары да қосымша тұратын болады. Енді жалпы айтатын болсақ, жалпы мына не жөнінде жалпы манағыдай не бе характеристика айтылды ғой, қай жерде қалай болатыны. Енді негізгі мәселе осы жерлердің барлығында адамдардың денсаулығы мен мына төтенше жағдайларды болдырмауы мақсатындағы сақтық шараларын қолдану негізгі мәселе болып табылады. Өйткені бұл күндер деген күн деген тайғанақ болады, судың бетіне, мұздың бетіне деген су шығып кететін жағдай болады. Оның астында мына жылымдар пайда болады. Сенімі қатар мына балықшылардың деген ойып кеткен деген ойықтары болады бала олаған кезіндегі. Солардың бәріне адамдардың денсаулығы мен оның манағы өміріне қауіпті жағдайлар туғызады. Енді біріншіден айтып кететін болсақ, біздің беретін ұсынысымыз деген суға шомылу рәсімі мен таза су жинап алуға арнайы жабдықталған орындарда құтқарушылар кезек етіп тұрған жерлерде өткізген дұрыс. Егер де қала төңірегінде манағы жасақ қызметкерлері болатын болса, облыс төңірегінде мына төтенше жағдай қызметкерлерінің қызметкерлерде қатысып тұратын болады, ол жерде болады, кезекшілік ұйымдастыратын болады. Ойыққа денесі салқын, суға шыныққан, дені сау адамдар түсетіндігін ескертеміз. Егер де кімде кім түрлі сырқатпен, соның ішінде жүрек ауруымен, артериялық гипертониямен, аритмиямен, семіздікпен, тері ауруымен ауыратын болса, негізінен біздің беретін ұсынысымыз мына дәрігерлермен алдын ала келісіп алған жөн. Егер де өздерінде сондай бір не пайда болатын болса, суға түскісі келіп. Ал негізінде біздер ондай адамдардың негізі мына суыққа, суық кезінде мұзды салқын суға түсуден бас тартуын сұраймыз. Алкогольдік ішімдік ішіп немесе шомылып болғаннан кейін денесін жылыту мақсатында оны пайдалану жөнінде қалыптасқан пікір дұрыс емес деп есептейміз. Сондықтан ондай рәсім кезінде ішімдік ішпеуді ұсынамыз. Өйткені адам ағзасындағы тамырлар салқын суға түскен кезде күрт тарылып, оның жүрек немесе миға тарылықты керісінше әсер етуі мүмкін. Ондай жағдайлар болып та жүр. Суға шомылар кезінде оңтайлы тайғанамайтын жеңіл аяқ киім киген дұрыс деп есептейміз. Мысалға жұны аяқ шұлықтар мысалға сондайларды пайдаланған дұрыс. Өйткені мына айтқандай судың беті мұз болады, тайғанақ болады, үлкен кісілер барады, жас балалар барады деген сияқты соның бәріне осындай сақтық шараларын қолданған дұрыс. Енді мына ойыққа түсір алдында міндетті түрде көпшілік жағдайда қарамайды, ана қасында кісілер тұрады деп барып тексерместен түседі. Енді мына баспалдақтан дайындалған баспалдағы болады. Соған неткен кезде негізі қарап тексеріп алған дұрыс. Тұрақтылығын, мына дұрыстығын, дұрыс тұрғандығын бәрін деген. Негізі мына ескертіп айтуымыз керек, бұл шараларда негізі мына облыс қала төңірегінде қоғамдық бірлестіктер сондай ұйымдар өткізіп жүр. Бұл енді әдейі мына төтенше жағдайлардың жасап жатқан шарасы емес. Бұл жыл сайынғы өткізіп жүрген зат, сондықтан бұны ескерген дұрыс. Енді суға мынағыдай алғаш рет кірген кезде қажетті тереңдікке тез жетуге тырысу керек. Өйткені көпшілік жағдайда мынағыдай аяғы суға шейін мынағыдай ыңғайлы жерлерге жасалады ғой. Судың түбіне шейін жетпегенде көпшілігі су жұтып қойып мынағыдай сондай фактілерде кездесіп жатады. Енді мына суға секіру немесе денені түгел батыру ұсынылмайды. Өйткені бұл дене температурасының жоғарылауына соқтырып денсаулыққа теріс әсер етуі мүмкін. Ми тамырларының рефлекторлық таралуына жол бермеу үшін басын суға батырмай, мойынға дейін батырған дұрыс деп есептейміз. Өйткені дене толығымен суға батқан кезде денедегі тамырлар күрт тарылады. Бұл инсультқа немесе сананың жоғалуына әкеліп соғады. Дәрігерлердің манағы айту бойынша. Ойыққа шомылу уақыты енді ұзақ уақыт тұруға болмайды. 10-20 секундқа дейін шамасында болу керек. Бұндай уақытта адамдардың мына ағзасына салқын судың теріс әсері болмайды. Пневмонияға ұшырауға немесе басқа да суық тию мына ауруларына ұшырауға кері әсері болмайды. Шомылғаннан кейін суықта тұрмай тез құрғақ сүлгімен сүртініп жылы киім киініп жидектер қосылған ыстық шай ішкен дұрыс. Енді мына жоғарыда айтылғанда 16-35-ке шейін 36-ға шейін сантиметрде Деркул мен Шаған Жайық өзендерінің мына қалыңдығы болады ол кезде. Енді
оның несіне қарамай халықтың көптігінен или ауа-райының несіне байланысты кейбірде жылынған кезде судың бетіне, мұздың бетіне су шығатын фактылар кездеседі. Мына оны айттық, оның астында ойықтар болады, жылымдар болады деген сияқты, содан сақ болған жөн. Енді осындай жағдай, енді біздер мына айтып жатырмыз, жалпы 19-ында болады, сонымен қатар мына сақты шаралар жөнінде. Әсіресе мына балаларға сақ болған дұрыс деп есептейміз, өйткені көпшілік жағдайда мына адамдар бұл рәсімдерді көбіне мейрамға айналдырып жіберіп, мынадай адамдарды, балаларды қасында жүрген ұмытып кету жағдайлары көп кездесіп жатады. Біздер енді жыл бойына осында, жыл сайын осындай жұмыстарға қатысқаннан кейін білеміз, сондықтан осы шаралардан мұқият болған жөн. Балаларды назардан тыс қалдыруға болмайды. Сол мәселені есте ұстаған жөн деп есептейміз. Рахмет тыңдағандарыңызға. Орысша қосатыныңыз бола ма? Енді қысқаша. Я просто хотел сейчас сказать, потому что, вот как было выше сказано, значит, в 31 местах будет проводиться вот это мероприятие. Поэтому в целях предотвращения чрезвычайной ситуации, а также во избежание несчастных случаев, сохранения жизни и здоровья людей, просим населения запомнить и соблюдать следующие простые правила. Окунаться в ледяную воду следует только закаленным и здоровым людям. Тем, кто страдает какими-то недугами, но очень хочет приобщиться к обряду, следует предварительно проконсультироваться с врачом. Нельзя купаться в проруби людям, которые страдают заболеваниями сердца, ожирением, артериальной гипертонии и аритмией. Второе. Осуществляйте окунание только в специально оборудованных, отведенных для купелях местах, на которых обеспечат безопасность спасатели. Не погружайтесь в ледяную воду в состоянии алкогольного опьянения, и тем более не употребляйте его после купания. Многие думают, что быстро согреться после проруби можно с помощью алкоголя. Это совсем не так. Алкоголь способен дать только мнимые ощущения тепла только впервые несколько минут. Значит, когда под его воздействием сосуды расширяются. Спустя некоторое время сосуды резко сужаются, и вы рискуете очень быстро замерзнуть и получить обморожение. Заблаговременно возьмите с собой удобную, непромокаемую и не скользкую запасную обувь. Одевайте ее не спеша, идите по дорожке купальне. В воду необходимо заходить медленно, ни в коем случае не прыгайте и тем более не ныряйте. Для безопасного спуска в воду воспользуйтесь поручнями, которые оснащены место спуска в воду или воспользуйтесь помощью провожающих. При входе в воду необходимо сразу достигнуть нужной глубины. Спустившись в воду во время погружения, все движения должны быть медленными и четкими. Окунаться только лучше всего по шею, не замочив голову, чтобы избежать рефлекторного сужения сосудов головного мозга. При погружении полностью сосуды рефлекторно резко сужаются, что может привести к инсульту или потере сознания. Оптимальное время нахождения в проруби около 10-20 секунд. Это позволит избежать общего переохлаждения организма, которое может привести к простудным заболеваниям или пневмонии. После купания не стойте на морозе, разотрите себя сухим полотенцем и наденьте теплую одежду. Рекомендуется в качестве профилактической меры выпить постоянный горячий чай с добавлением ягод. Также существует особое правило купания на крещение Господне для детей. Педиатры не рекомендуют подвергать купанию маленьких детей в ледяной воде, однако, если вы взяли с собой ребенка и решили приобщить его к этой традиции, то не оставляйте его одного. Окунайте в воду только вместе с собой и на короткое время. Значит, как выше было сказано, вот еще хочется добавить о том, что надо передвигаться по льду водоема с большой осторожностью, так как под слоем снега могут замаскироваться полыни и промойны. Вот такие моменты надо, я думаю, что жителям надо соблюдать меры безопасности такие. Благодарю. Спасибо. Я хотел бы дополнить и вот обратиться также с просьбой жителям и нашего города, области. Да, конечно, хорошо, у нас по области протекает много рек, есть озера, это все хорошо, но во время религиозного праздника, крещения Господне, жителям обратиться с просьбой, чтобы купались только в отведенных местах, самовольно прорубать лунки,
самим купаться и так далее, это, конечно, очень опасно. Спасибо большое. Перейдем к части вопросов. К нам пришло 3 вопроса. И первый вопрос от Светланы Опосновой, газета «Надежда». Она спрашивает, с учетом особенностей этого года, имеется в виду коронавирус, как будет организован подход к месту купания в купели? Вот данный вопрос, я так думаю, будет отрабатываться с местным исполнительным органом, то есть с санэпид, с департаментом санитарно-эпидемиологической службы, с ними будет отрабатываться данный вопрос. Но если с нашей стороны подойти, наши сотрудники будут обеспечены масками, техникой, будут дезинфекционные средства, это для наших сотрудников. Я так думаю, данный вопрос будет отрабатываться. То есть подход, место купания, обработка и так далее, так далее. Какова статистика чрезвычайных происшествий во время празднования крещения в прошлый и позапрошлый год? Конечно, позапрошлый год у нас без происшествий каких-либо крупных чрезвычайных ситуаций. Ну, как вот сейчас озвучил коллега Аскар Орынбасарович, там были то, что там детей без присмотра оставляют, ну, это... Я так думаю, бывает. А так, чтобы таких крупных происшествий, это позапрошлый, в прошлом году не зарегистрирован. Последний вопрос. Традиционно это празднование сопровождалось на берегу распродажей разных угощений. Будет ли такое в этом году? Данный вопрос тоже отрабатывается с местным исполнительным органом. Наши функции – это обеспечить безопасность на льду. То есть обеспечение там каких-либо продажей, вкусностей там, и так далее. Это, я так думаю, местный исполнительный орган будет отрабатывать. То есть давать разрешение или запрещать – это они будут. Спасибо. Рахмет. Уважаемые спикеры, благодарим за то, что вы сегодня пришли на нашу пресс-конференцию и ответили на все вопросы. Құрметті телекурьер мендер, сәлден соң облысымыздағы коронавирустық инфекциясы бойынша эпидемиологиялық ахуал туралы кезекті баспасөз мәслихатымыз басталады. Арнамыздан алыстамаңыздар.